Ешчүлмек үшін бір балмыздақ. Экоакция жеңіс саябағында жалғасты. Қоршаған ортаны қорғауға үлес қосу арқылы тәтті алып үлгермегендер болса, әлі де мүмкіндік бар. Жақында Майлықта өткен экологиялық акция қарағандылықтардың бойында ерекше қабылдаумен көптеген жағымды эмоциялар тудырды. Акцияларда бес пластик немесе шыны бөтелке орнына бал мұздақ берілді. Тәттілік балалармен қатар ересектерді де қуантты. Енді табиғатқа келген кезігілген пайда керемет көңілгімен позитивтілікпен байланысты болады. Я хотел сюда прийти. Мен акцияны әлеуметтік желіден көрдім. Пайдалы іс атқарып қайтарымына билет алдық. Маған ұнады. Это самая лучшая акция в городе. Бұл қаладағы ең керемет акция. Бауырымды ертіп келдім. Екеуіміз біраз тазалық жүргізіп тәтті жеп қайттық. Акцияның кейбір қатысушылары кәдеге жаратуға тек пайдаланылған ыдыстарды әкелген жоқ. Іс-шара туралы білгеннен кейін олар шағын сенбіліктерге шығып, аулаларды, гүлзарларды, жұмыс орындарды, аумақтарды пластик пен шыны қалдықтарынан тазартты. Спасибо, хотела сказать акция. Мы идем с университета. Ұйымдастырушыларға рахмет. Мен қызыммен бірге келдім. Университет көшесінен Карбышев көшесіне дейін тазалады. Іштей өз-өзіме риза болдым. Рахмет бәріне. Ұйымдастырушылар бірнеше күн ішінде 105 мың бөтелке жиналғанын атап өтті. Бұл 21 мың кесе балмұздаққа тең. Егер сіз қатысуға ниет білдірсеңіз, қуана-қуана қарсы алуға дайын. Келесі іс-шара 2 тамызда сағат 3-те темір жолшылардың мәдениет үйінде өтеді. Давайте. Ерке Әлібек Болат, Николай Шевелев, 5 арна.